Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Мінекей қолдан жасалған инкубаторымыздың алғашқы балапандарының шығуын тамашалап отырсыздар. 30 шақты бөдененің жұмыртқасын салып едім. 8-і неоплод болып шықты. 21-і оплод, ішінде балапаны бар. Солардың міне бұйыртса біразы шығып, жарылмаған 4 жұмыртқа ғана қалды. Мінекей біреуінде ішінде балапан шыққысы келіп жатыр. Басқа үшеуін көре жатармыз. Бүгін 17-ші күн. Бәрі бірдей шығып бастады. Қазір балапандарымды көресіздер. Мінекей ардақты ағайын, біздің балапандар жемнің үстіне жатып алған. Астына әзірше мынандай пеленка төсеп қойдық. Бұл енді ұзақ уақытқа емес, кішкене ширағанша, сәл көтерілгенше. Одан кейін астындағы сеткаға көшіретін боламыз. Мінекей осындай бөдененің жұмыртқалары 17-ші күні жарып шыға бастады. Әрі қарай енді бұлардың өсуі, тамақтануы, брудері және клеткалар жайлы видеолар болады. Бізбен бірге болыңыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сіздер сұрағаннан кейін бірден осындай видео түсіріп, қуанышты жаңалығымызбен бөлісіп жатырмыз. Қош, сау болыңыздар.